Баарыңызга салам. Достор, мен бүгін сіздерге Microsoft Word программасын 2016 жылғы соны қалай компьютерге орнатып, және де оны тегін жүктеп, және де оның активациясын жасауды үйретемін. Ол үшін бізге осы видеоның астындағы ссылканы басып, мынандай торрент файлды жүктеп алуымыз керек. Және де оны жүктеп болғаннан кейін осы файлға екі рет басамыз. Одан кейін барып бізде міне осындай файл ашылады. Ол файлдың ішінде үш түрлі файл бар. Яғни біздің бірінші мынау біздің Word, мынау оның активациясы және де оның установкасы. Одан кейін OK-ді басып бұны жүктейміз. Енді бұл қазір 2,5 гигабайт бұның салмағы. Енді мен бұны жүктеп қойдым. Сіздер оны жүктеп болғаннан кейін сіздерде мынандай файл болу керек. Microsoft Word 2016 Professional Plus деген. Одан кейін енді біз қазір бұны орнататын боламыз. Ол үшін бізге Office 2016 Install дегенге басамыз. Одан кейін 016 Setup дегенде 2 рет басамыз. Кішкене күтейік. Міне. Осы жерде бізге ru деп тұр. Мына жерде өзіміз тіліміз таңдаймыз, российский. Мына жерде Word, Excel және де PowerPoint. Осы үшеуін ғана таңдаймыз. Болды. Одан кейін барып Install Office дегенді басамыз. Біздің программа қазір орнатылып жатыр. Енді бұл уақыт өте көпке созылады. 10 минут шамасында. Мен оған дейін мына видеоны қазір паузаға қоя тұрайын. Сіздерге достар, біздің Microsoft Office орнатылып бітті. Енді біз мына жерде закрыть дегенді басамыз. Енді қараңыздар. Енді мышканың оң жағын басып создать дегенді басақ, көріп тұрғандарыңыздай бізде Microsoft Word, PowerPoint және де Excel үшеуі пайда болды. Енді бізге енді мынау қажет жоқ, сол үшін закрыть дегенді басамыз. Одан кейін біз енді қазір бір Word-ты ашып көрейік бір файлды. Ашылып жатыр. Қараңыздар достар, бұл жерде қазір бізде әлі бұл активация жасалған жоқ. Сол үшін бізде не қалып тұр? Активация жасалмағаннан кейін не лицензированный продукт деп тұр мына жерде үстінде. Активировать деген кнопкада тұр, көрдіңіздер ма? Осыны алып тастау үшін біз былай жасаймыз. Бұдан шығып кетеміз. Одан кейін бағанағы жүктеп алған файлдың ішіне қайтадан кіреміз. Осының ішінде Create деген файл бар. Осының ішінде QMS Auto 2.8 деген кіреміз. Одан кейін осы программаны мышканың оң жағын басып запуск от имени администратор дегенді бір рет басамыз. Енді кішкене күтейік. Енді қараңыздар. Осы жерде ең қазір маңызды сәт настройки және де утилитидің ішінде астында мынау осы галочка тұру керек. Егер бір галочка тұрмаса, сіздің офис активация жасалмайды. Осыны қоямыз. Одан кейін барып главный актоның ішінде активация офис дегенді басамыз. Енді қазір бізге кішкене күту керек болады. Активация жасалып жатыр мінекей. Күте тұрайық. Негізі бұл арқылы негізі офис қана емес, көптеген Windows 10-да да активация жасауға болады. Мысалға Windows 10 Pro болмаса Windows 10 для дома дегенді деді. Көріп отқандарыңызда біздің Microsoft Word активация жасалып бітті. Астында Completed деген кнопка шықты. То есть жазу шықты. Енді біз X-ті басып шығып кетеміз. Мен удалить етіп тастайық. Енді тағы да жаңадан ашып көрейік біреуін. Word дегенді. Ішін ашып көрейік. Активация жасалған бе екен. Мінекей достар, сіздер көріп отқандарыңыздай бізде бағанағы
бағанағы жазуымыз өшті. Нелицензированный продукт дегеніміз өшті, және де активация дегеніміз жоқ. Мінекей болды, бәріңізге рахмет.